Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Кезекті сабағымызда математикалық сауаттылықтың бір геометриялық есебін талдайтын боламыз. Сабақтың тақырыбы: суретте неше үшбұрыш бар? Суретте бір фигура берілген, осы суретте неше үшбұрыш бар? Бұндай есептер шешудің бірнеше тәсілі бар. Мен өзімнің жиі қолданатын бір тәсілімді ұсынамын. Сіздерде басқа ұсыныс болып жатса, оны осы бейнероликтің астындағы комментарияға жазыңыздар. Салыстырып көретін боламыз. Мен өзім мынандай терминдер енгізіп қолданатын боламын. Мына үшбұрышты бір бөлікте тұратын үшбұрыш деймін. Ал мысалға, мына үшбұрышты мысалы бөлінген болса, мына үлкен үшбұрышты екі бөліктен тұратын үшбұрыш деп атаймын. Егер мысалға былай болатын болса, үшбұрышымыз мысалы үшін, онда мына үлкен үшбұрыш үш бөліктен тұратын үшбұрыш деп аталады. Мен өзім ыңғайлы болу үшін осындай терминдер енгіздім. Енді қарайық, мынандай бір бөліктен тұратын үшбұрыштар саны нешеу? Мен мынадан бастап нөмірлейін міне. Біреу, мына үшбұрышпен міне екеу, келесі үшбұрышымыз мына үшеу, сол сияқты төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты. Сонымен бір бөліктен тұратын 16 үшбұрыш бар екен. Енді екі бөліктен тұратын үшбұрыштар санап көрейін. Мен мынадан бастаймын міне. Мына бір үшбұрыш. Бір үшбұрыш. Былай алсақ, екі үшбұрыш болады. Былай алсақ, үшінші үшбұрыш шығады. Сосын былай, төртінші. Былай алсақ міне, бесінші. Сосын алтыншы, жетінші, сегізінші, тоғызыншы, оныншы, он бірінші, он екінші, он үшінші, он төртінші, он бесінші және он алтыншы. Сонда екі бөліктен тұратын 16 үшбұрыш шығады екен. Енді үш бөліктен тұратын үшбұрыштар бар. Оларды қазір санаймыз. Үш бөліктен тұратын үшбұрыштар. Мұны қараңыздар, мұны төбеден алатын болсақ, мұны осы төбеден басталатын, мынандай үш бөліктен тұратын бір үшбұрыш бар. Келесі төбеден алатын болсақ, екінші үшбұрыш бар. Тағы сол сияқты жалғастыра береміз. Үшінші төбе, төртінші төбе, бесінші, алтыншы, жетінші, сегізінші төбе. Мысалға, сегізінші төбеден шығатын үшбұрыш ол мынау, былай. Сонда үш бөліктен тұратын сегіз үшбұрыш бар екен. Төрт және одан да артық бөліктен тұратын үшбұрыш жоқ. Сонымен барлық үшбұрыштардың саны, осы үшбұрыштарды қосатын болсақ, 40 болып шығады. Сонымен бұл есептің жауабы Д пункті, барлығы 40 үшбұрыш бар екен. Сонымен, құрметті оқырмандар, бүгінгі сабақта математикалық сауаттылықтан бір геометриялық есепті толық талдадық. Дәлірек айтқанда, суретте берілген фигураның ішінде неше үшбұрыш бар екендігін санадық. Біз бұл жерде түр-түрге бөлу тәсілін қолдандық. Бір бөліктен, екі бөліктен, үш бөліктен тұратын үшбұрыштардың барлығы санын таптық. Төрт және одан да артық бөліктен тұратын үшбұрыштың жоқ екенін дәлелдедік. Сосын табылған үшбұрыштардың барлығын қосып 40 деген жауапты алдық. Егер бейнеролик ұнаса лайк қойыңыздар.
каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.